Қазақстанның қамту үлесін артыру үшін нақты ұсыныстар әзірленуі қажет. Бұл тапсырма үкіметпен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасына берілді. Осы салаға қатысты ортақ міндет өңдеу өнеркәсібінің өндірісін 5 жыл ішінде кем дегенде 1,5 есеге арттыру. Пандемия кезінде мемлекет азаматтарға және кәсіпкерлерге ауқымды әрі жедел қолдау көрсетті. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы өзінің тиімділігін дәлелдеді. Оны жүзеге асыру барысында 3,5 мыңнан астам жоба іске қосылды. Сондай-ақ 70 мың жұмыс орны ашылды. Өндірілген өнім мен көрсетілген қызметтің жалпы құны 3,5 триллион теңге болды. Бизнестің жол картасы бағдарламасының арқасында 66 мың жоба мемлекет тарапынан қолдау тапты. Бұл 150 мыңнан астам жұмыс орнын ашуға және сақтап қалуға септігін тигізді. Президент өз жолдауында пандемия уақытында шағын және орта бизнеске мүмкіндігінше қолдау көрсетіліп жатқанын айтты. Мысалы, 700 мыңнан астам кәсіпкерге салық жеңілдіктері берілді, яғни төлем мерзімі шегерілді. Несиені жеңілдікпен қайта қаржыландыру мүмкіндігі ұсынылды. Мемлекет басшысы экономиканың зардап шеккен салаларындағы кәсіпкерлерге көмек ретінде жаңа субсидия беруді тапсырды. Онда олардың қазіргі барлық несиелерінің 6%-ке дейінгі жылдық мөлшерлемесі қамтылады. Атамекен үкіметпен бірлесе отырып, жүктемені есептеу бизнес және қызметкерлер үшін қолайлы болатын төлемді төлеу тетіктері бойынша жұмыстарды бастап кетті. Мемлекет басшысы сондай-ақ қарапайым заттар экономикасы және бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасын іске асыруды жалғастыруға басты назарға аударды. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасының аясында биыл 7 миллиард теңге қарастырылған болатын, бүгінде 4 миллиард теңге игеріліп, 741 жоба қолдау көрсетілді. Оның ішінде субсидиялауға 4,3 миллиард теңге бөлінді. 9,4 миллиард теңге несие сомасында 414 жаңа жоба бойынша субсидияландыру басталды. Жолдауда шағын және орта бизнестің ішкі өніміндегі үлесін 2025 жылға қарай 35%-ке дейін арттыру міндеті тұрғаны айтылды. Ал жұмыспен қамтылғандардың саны 4 миллион адамға дейін жетуі тиіс. Умсындық Наурызбаева, Марат Ахметжанов, Берік Манап, Көкші ақпарат.